Сәлем, сенімен бірге Education Kit Анель. Бүгін мен саған өнеркәсіптік дизайн білім беру бағдарламасы туралы айтып беремін. Бұл білім беру бағдарламасы сән дизайн білім беру бағдарламалары тобы құрамына кіреді. Өнеркәсіптік дизайн курсы дизайндағы осы бағыттың үш компоненті – өнерді, технологияны және маркетингті біріктіреді. Өнеркәсіптік дизайнерлер сапалы прототиптерді іздейді, дайын шешімдерді таңдайды, жетілдірілген прототиптерді ойлап табады. Білім беру бағдарламасына оқуға түсу үшін ұлттық бірыңғай тестілеуде бар болғаны 2 пән. Қазақстан тарихы және оқу сауаттылығын тапсыру керек. Сурет және сызу бағыттар бойынша 2 шығармашылық емтихан қабылданады. Шығармашылық емтиханға дайындау үшін талапкерлер инновация және қосымша білім беру институтының дайындық курстарына офлайн және онлайн форматтарында қатыса алады. 2021 жылғы мемлекеттік білім беру гранттарын тағайындау конкурсының нәтижесі бойынша грантқа оқуға түсудің шектік ұпайы 121 ұпайды құрады. Оқыту қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде жүргізіледі. Мамандық бойынша білім алғаннан кейін сен идеяларды, тұжырымдамалық шешімдерді әзірлеу, болашақтың бейнесін жасау, өнімді компоненттердің үлгілеуі, жүзеге асыруын, толық сызбалар жасау, прототиптерді шығару, өнімдер мен қызметтерді сынау, өндірістік аяқтау және іске қосуды үйренесің. Біздің түлектер үздік өндірістік компанияларда, дизайн студияларында, сондай-ақ шеберханаларда жұмыс істейді. Білім беру бағдарламасының түлектері кең профильді дизайнерлерді және өнеркәсіптік дизайнерлер бола алады. Сонымен қатар түлектер дизайн бағыты бойынша магистратурада оқуды жалғастыра алады. Сұранысқа ие маман бол, қазгасаға оқуға түс.